көмек көрсеттің келсе, адамға балық емес, қармақ ұстат деген бар. Жұмыспен қамтудың жол қарсы 2020 бағдарламасы дәл сол қағидамен жасалғандай. Сәтті іске асып келе жатқан жоба арқылы жүздеген адам еңбекпен қамтылды. Екінші бағыты бойынша кәсіпкерлікпен айналысып, өз ісін бастағандар қаншама. Бұл орайда оларға жеңілдетілген несие берілді. Оның тиімді тұстары өте көп. Пайызы төмен және кәсіпкер аяғынан тұрып кеткеннен кейін ғана төлей бастайды. Байқағанымыз, бұл бағдарламаға Ақтөбе қаласында жастар белсенді қатыса бастаған. Аумағы 40 шаршы метр болатын жылыжайдан күніне 30 келі өнім алуға болады. 28 жастағы кәсіпкер Талғат жылыжайды өз қолымен тұрғызған. Құрастыра салатын дайын құрылғылар қымбат болғандықтан өзім жасауға бел будым дейді. Қажетті темірлерін алып, өлшемін жасап, оны кесіп, дәнекерлеп біраз еңбектенген. Жылыжай салу туралы ой келгенде қалалық еңбекпен қамту орталығына барыпты. Мамандар жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасына қатысуға кеңес берген. Осылайша 2 миллион теңге алып, жеке кәсібін бастап кетті. Біраз уақыт жұмыс жүрдім. Сосын немен асатынды ойландым да. Сосын интернеттен қарадым, ойландым. Негесі тек өз-өзіме жұмыс істемеймін, біреуге жұмыс істегенше деп биржа тұрғызға барып едім. Солай-солай направлен берді. Сосын үйге келіп әкешіме ақылдастым, ойландым. Сосын шештім жылыжай ашам деп. Документ жинап, ақша алдым. Сосын ақша алып, Ақтөбеден металл конструкцияны сатып алдым. Сосын ақындап өзі жинап, өзім құрдым. Сыртын қаптайтын поликарбонатты Россиядан сатып алдым. Талғат қаламаңындағы Бекқұл баба ауылында тұрады. Жері құнарлы, суы мол, берекелі мекен. Кәсіпкерге шаруасын дөңгелетуге отбасы мүшелері көмек береді. Бұл әулетте қол қусырып отырған адам жоқ. Жылыжайдан бөлек аулада бау-бақша өсіреді. Өнімін қала базарларына тапсырады. Талғаттың алдағы жоспары кәсібін кеңейту. Айналысуға болады. Ол үшін тер төгіп еңбек жасау керек. Наған тек тоқталмай үлкейту керек. Басқа идеямен айналысып, соны айналысу керек. Тек үйде жатпай, бос жатпай. Жұмыссызбын деп үйде бос жатпай кәсібін бастаған жастардың бірі Қасымхан. Ол мал шаруашылығымен айналыса бастады. Жылқы десе делебесі қозатын қазақтың баласы ірі қараның басын көбейтпек. Қала маңынан малға қолайлы жер тауып қора салған. Үш адамға жұмыс беріп, оларды баспанамен қамтамасыз етіпті. Желіде 11 бие сауылып, күніне 50 литр сүт алынады. Сүттің бір бөлігін саумал ретінде сатса, қалғанынан қымыз дайындайды. Жаңа сауылған бие сүті ішек асқазан ауруларына таптырмайтын ем. Күн сайын 6 мезгіл саумал ішіп, емделем деушілерге арнап, шағын вагондар жабдықтап қойған. Айналасы ағаш, іргеде өзен ағып жатқан көк майсалы жер, туристер үшін де қолайлы. Қасымхан мал шаруашылығымен айналыса отырып, туризмді қоса дамытты. Мемлекеттік бағдарлама аясында осындай қаржы бөлініп, өз атыма кредит алдым. Ол кредитке сол 20 бас бие, 20 бас құлынымен алдым, 6 миллион шамасына. Сол енді адамдар жататын қылып, осында свежі кезінде сауымал шетін қылып, мен болашақта осыны дамытсам ба деп ойлаймын. Өтіп жатыр, иә, жетісе алмай отыр осы кезде. Бизнес жасауға бола ма екен, мал шаруашылығында? Иә, жақсы, өте жақсы бизнес. Дамытуға тұрады. Бірақ мал бағу оңай емес қой. Оңай емес, иә, еңбек ету керек ол үшін. Еңбек етсең бәрі болады ғой. Еңбек етсең бәрі болады деген қағиданы ұстанған жігіт бір отбасына жұмыс беріп отыр. Айман Үмітбаева Қасымханның қарамағында еңбек етеді. Тәжірибелі сауыншы қымыз дайындаудың қыр-сырын меңгерген. Барымызша енді сауып отыр, енді өзімізге тазалық өзімізге де жақсы. Я мына құлындар тұрған жерде де таза бәрін сыпырып, су шашып, былтырда саудым. Биыл да сауып отым. Шырғы істегеніме 2 жыл болды. Жақсы, жағдайым жақсы. Условиясы бар, моншамыз бар, бәрі бар. Жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасының жемісін көріп жатқандар аз емес. 5 жылда 100-ге жуық адам жеңілдетілген несие алып жаңадан кәсіп бастаған. Бағдарламаға алғашқы жылдары қатысқандардың біразы несиесін қайтарып үлгерген. Төлем қабілеттілігін дәлелдеп, кәсібін дөңгелетіп әкеткендерге жеңілдік бар. Мысалы, біздің келесі кейіпкеріміз Сарагүл Ермағанбетованың отбасы биыл бағдарламаға екінші рет қатысып отыр. Сарагүл апай қашан көрсең қайнаған жұмыстың ортасында жүреді.
малдың күтімі, құстардың жемін беру, бау-бақшаның бабын келтіру. Бұл жұмыстарды жолда секеуі қолға алған. Ал күнделікті жинаған өнімді базарға барып тапсырады. Шамалап қауынғар бізде ектім. Бройлер цыплятлар алдым 150 штук, несушка алдым 80 штук, қаз алдым 20 штук. Шамалда болса ертең күздемен кредитін жабу үшін. Ағарудым менен, алған құстар менен кредитін жабам деп ойлайым. А малым өзіме келесі жылға өсе берсін, бас көбейе берсін деп солай ойладық. Қазір Құдайға шүкір, марковтарымыз үлкен. Биыл 5 гектар жерге көкөніс еккен алдағы уақытта алқапты ұлғайтып, үлкен шаруашылыққа айналдырғысы келеді. Бұл кезде бірнеше адамды жұмыспен қамтуға мүмкіндік туады дейді. Жастарға айтатыным осындай талпынып жұмыс істесе, қиналмай жұмыс істеген адамға табыс табуға болады, өмір сүруге болады. Тек не алмау керек, ерінбеу керек, ерінбеген адамға табыс табылады. Біздерден жасымыз келсе де, Құдайға шүкір, пенсияға шейін қолымды қусырып қарап отырмаймын ғой. Азда болса балдарыма жәрдем, өзіме жәрдем, әрі мына жас өспірім артта жатқан балдарға үлгі болсын деп, тәрбие болсын деп. Кәсіпкер әйел жұмыспен қамту орталығы ұйымдастыратын арнайы курстарды жібермейді. Қазір бизнес жоба жасау, қаржыны тиімді жұмсау мәселесінде ешкімнен көмек сұрамайды. Мемлекеттік бағдарламаның тиімділігі сол. Кәсіпкерлерге бағыт-бағдар береді. Мамандар әрқайсының үйіне барып жекелеп түсіндіреді. Осы саланың маманы Гүлзабира Бейсенбаева бағдарламаға қатысқан барлық кәсіпкер туралы біледі. Яғни қызмет көрсету, өнім өндіру, жаңағы мал шаруашылығы, ауыл шаруашылығы, яғни жылыжай, ірі қара мал, сондай-сондай мақсаттарға несие берілді. Бұл мүмкіндікті ауыл тұрғындарына берілген, яғни Ақтөбе қаласына қарасты 5 ауылдық округ бойынша Благодар, Қарғалы, Қорайлы, Сазды, Новый ауылдық округтері бойынша. Яғни бұл азаматтар жұмыссыз болу керек, немесе өз бетінше жұмыспен айналысушылар, жеке кәсіпкерлер, шаруа қожалығының басшылары өз кәсіпкерлігін кеңейту мақсатында. Сонымен қатар ағымдағы жылы ауыл тұрғындары жұмыспен қамту пилоттық жобасы аясында несие алып жатқан азаматтар саны көбейіп келеді. Яғни бұл бағдарлама аясында 6 миллионға дейін несие қарастырылған. Жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасының екінші бағытын іске асыру үшін биыл Ақтөбе қаласына 135 миллион теңге бөлінген. Жыл басынан бері 30 адамның бизнес жобасы мақұлданып несие алған. Тағы 7 адамның өтініші қаралуда.